Ал батыс Африка елдерінде Эбола безгегінен қаза тапқандар саны күн санап өсуде. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының соңғы мәліметі бойынша мұнда жұқпалы індеттен 1350 адам көз жұмды. Қауіпті дерт ауыздықтауға ерік бермей өршіп тұрған либериялықтар елдегі карантинге қарсы шығып полициямен қақтығысып қалды. Шерушілерді таратуға келген тәртіп сақшылары тіпті оларға қарсы оқ атып 4 адамды жаралаған. Ал көршілес Гвинея мен Сьерра-Леон тұрғындары жүріп тұруға енгізілген шектеулердің кесірінен азық түлік пен тұрмыстық заттар тапшылығын бастан кешіруде. Қара құрлықтағы оңтүстік Африка еліне қауіпті індет жете қоймаса да, мұндағы туристік агенттіктер мемлекетке сапар шегушілер санының күрт азайғанын айтуда. Ал бұл ел экономикасы үшін едәуір шығын. Эбола безгегі біздің елге жетпегенмен батыс Африканы жайлап алды. Ал өзге құрлықтардан келетін туристер жұқпалы дерттің жылдам таралуынан қауіптеніп, оңтүстік Африка республикасына сапар шегуден осы кезден-ақ бас тартуда. Бұның біз үшін зияны болмаса пайдасы жоқ.